Сәлеметсіз бе, құрметті оқушылар! Бұл қарапайым математика және сіздермен бірге Мейірбек Жоламан. Бүгін біз номер 9-шы сабағымызды бастаймыз. 5 саны және цифры. 5 санның құрамы. 5 саны және цифрымен танысасын. Бірінші есеп. Әр суретке сәйкес сандардың қосындысын немесе айырмасын таңда. Мысалы, 2 қосылған 3 дейді. Ол бізде 5-ке тең болады. Келесі, 1 қосылған 4. 5-ке тең болады. 5 азайтылған 1. 4-ке тең болады, 5 азайтылған 2, 3-ке тең болады. Қараңыз, бізде енді әр суретке сәйкес сандардың қосындысын немесе айырмасын таңда деп айтты. Бізде қараңыздар, 5 азайтылған 2 деген мінекей қазір көрсетеміз. Мінекей. 5 азайтылған 2. Одан кейін 2 қосылған 3 деген бар мінекей ол. Одан кейін 1 қосылған 4, 2 жақын жерде тұр. Одан кейін 5 азайтылған 1. Мінекей. Екінші есеп. 5 санның құрамын айт. Есепте. Мысалы, 4 қосылған 1, 5-ке тең болады. 1 қосылған 4, 5-ке тең болады. 5-тен 4 алғанда 1 шығады. 5-тен 1 алғанда 4 шығады. Келесі, 2 қосылған 3, 5-ке тең. 3 қосылған 2, 5-ке тең болады. 5 азайтылған 2, 3-ке тең. 5 азайтылған 3, 2-ге тең болады. 5 санның құрамы. 5 саны 1 мен 4-тің қосындысынан, 2 мен 3-тің қосындысынан, 3 пен 2-нің қосындысынан, 4 пен 1-дің қосындысынан тұрады. Үшінші есеп. Балалардың қалай есептегенін айт. Мысалы, 2 қосылған 3. Ол бізде 5-ке тең болады. Немесе біздер осы 3-ті 1, 1, 1 деп 3 рет жазу арқылы жайлап қосыламыз. 2 қосылған 1 3 болады. 3-ке 1 қосылғанда 4 болады. 4-ке 1 қосылғанда 5 шығады. Келесі. 2 қосылған 1 қосылған 2. Оны біз енді сурет арқылы көрсете аламыз. Мінекей 2 де тұр. Сосын оған 1-ді қосамыз. 3-ке келеді. Сосын оған 2 қосқанда 5-ке келіп тұр. Келесі. 1 қосылған 4. Мінекей, бірден 4-ке қосатын болсақ, жаңа 5 шығады. Немесе 1 қосылған 2 3 болады, 3 қосылған 2 5-ке тең болады. Келесі 5 азайтылған 3. 5 азайтылған 3 2-ке тең болады. Мінекей, 5 азайтылған 1 азайтылған 1 азайтылған 1. Ол бізге 2-ке тең болады. Мінекей, 5-тен 2 азайтамыз, 3 болады, 3-тен 1 алғанда 2 шығады. 5 азайтылған 4 1-ге тең болады. 5 азайтылған 2 одан тағы 2 азайтамыз, 1-ге тең болады. Төртінші есеп. Есепте 4-ке 1 қосқанда 5 шығады. 3-ке 2 қосқанда 5 шығады. 5-тен 1 алғанда 4 шығады. 5-тен 3 алғанда 2 шығады. Бесінші есеп. Жапырақтарға 1-ден 5-ке дейінгі сандарды жаз. Достарымен бірге сан жазылған бір жапырақтан ал. Қатарға реті бойынша тұрыңдар. Мысалы, 1, 2, 3, 4, 5. 1-ден 5-ке дейінгі сандарды біздер реті бойынша жаздық. Негізі бұл жерде жапырақтар әртүрлі ретпен тұрды. Біз оны өзінің реті бойынша жаздық. Осымен құрметті оқушылар, біздер бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Сіздермен бірге болған Мейірбек Жоламан. Келесі сабақта кездескенше.